Аллахтың өз құлдарына деген мейірімінен оның бүкіл аурудың емін жаратқаны. Әрі дем мен емнің ең пайдалысы бұл Құран мен және хадистерде келген дұғалар мен дем салу, яғни рухия. Ал рухияның ең ұлысы бұл Құран мен дем салу. Өйткені ол Аллахтың қалауымен жан мен тән ауруларына өте пайдалы шипа. Аллах тағала былай деді: Құраннан мүминдер үшін шипа әрі рахмет түсіреміз. Ол залымдардың зиянын тым арттыра түседі. Әрі соның ішінде Әл-Фатиха мен дем салу. Бірде пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи вассалям заманында бір кісіні шаян шағып алған болатын. Сонда Абу Саид Әл-Худри оған Әл-Фатиханы оқып, ол сауығып кетті. Және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалям оның осы ісін мақұлдап, сен оның рухия екенін қайдан білдің деді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалям өзі де егер ауырса, өз-өзіне аздап түкіріп, Муавиздат сүрелерін оқып дем салатын, сосын екі алақаны мен денесін сипап өтетін. Муавиздат сүрелері дегеніміз бұл Құранның соңғы үш Ихлас, Фалақ, Нас сүрелері. Дем салудың рұқсат етілген болуының шарттары келесідей. Оның пайдалы болуы тек Аллах Тағаладан ғана деген сенімде болу. Оның сөздері түсінікті болуы, әрі түсініксіз тылсым сөздерден болмау керек. Әрі оның құрамында шариғатқа қайшы келетін, мысалы жындардан көмек сұрау сияқты нәрселер болмау керек. Өйткені бұл ширк. Хадисте ширк болмаған дем салуда айыпты еш нәрсе жоқ деп айтылған. Әрі науқас адам мұны Аюб алейхиссалам жасағандай өзі үшін Раббысына тағзым итағатпен дұға етуі керек. Аюб та өз Раббысына: маған бір бәле келді, сен мейірімділердің ең мейірімдісің деп жалбарынды. Науқас адам қолын ауырған жеріне қойып, үш рет бисмиллах деп айтып, сосын әғузу биллахи ва қудратихи мин шарри ма аджиду ва ухазир деп айтады. Адам сондай-ақ отбасынан біреу ауырса, соған дем салып дұға етсе болады. Айша анамыз, Аллах оған разы болсын, Аллахтың елшісі саллаллаху алейхи вассалям, егер бізден бір кісі ауырып қалса, оған оң қолын тигізіп, әзхибіл бас, раббан нас, вашфи, анта шафи ла шифаа илля шифаук, шифаан ла юғадиру сақама деп айтатын деген. Әрі науқасты зиярат етіп келген адамдар да ол үшін дұға етуі керек. Және бұл ең пайдалы емдердің бірі болып табылады. Аллахтың елшісі саллаллаху алейхи вассалям қайсы бір мұсылман пенде ажалы жетпеген науқасқа келіп жетер еді, Асалуллахил азима, Роббал аршил азими айяшфияк деп айтса, ол міндетті түрде жазылып кетеді деп айтқан. Сондықтан да шариғи дем салу мен пайғамбарлық дұғаларға ынталы бол. Өйткені олар ең пайдалы ем. Әрі шипа тек Аллахтан ғана екенін де біл. Бұл туралы Аллахтың сүйіктісі Ибрахим саллаллаху алейхи вассалям: егер ауырсам, ол маған шипа береді деп айтқанындай.